Сұраныстарыңызбен баюдың 5 жолын айтып кетейін деп тұрмын. Ең бірінші жолы тәрбие. Тәрбие тал бесіктен дейді. Мысал үшін, ошақтың басын ана ұстайды. Осы ана үйде бала тәрбиелейді. Енді ол балаға тәрбие беру үшін адам өзін тәрбиелеу керек қой. Ең бірінші өзіңнен бастамасаң, өзіңді тәрбиелемесең, өзің дұрыс жүріп, дұрыс тұра алмасаң, дұрыс сөйлей алмасаң, дұрыс балаға не тәрбие бере аламыз? Баюдың екінші ережесі ол енді еңбек. Тез жолмен келген байлық болсын, ол енді оны ие болып тұру қиын. Сондықтан да менің айтайын дегенім, жалпы адам баласы бар жоқты жасай аласың. Қашан болсын жоқты сен жасай аласың. Өйткені жоқ нәрсеге сен күш саласың, маңдай тер төгесің. Ал енді бар нәрсені ұстап тұру жоқ нәрсені жасағаннан да қиын. Өйткені ол жоқ нәрсені жасау оңайырақ болады. Өмір бойы үйренесің, өмір бойы еңбектенесің, өмір бойы тәжірибе жинайсың. Өлгеніңше сен шәкірт болып қаласың. Енді үшінші ереже ол тазалық. Тазалық, енді тазалық жоқ жерде ештеңке болмайды. Ол белгілі қайсыңызға болса да. Тазалық дегенің негізгі періштелер үйілетін жер ғой. Егер таза жер болса, періштелер амин деп тұрады. Сондықтан адамның жан дүниесімен қоса тазалық бірге жүрсе, ол енді адамның ісі алдыға басады. Төртінші ережеміз бізде бумеранг. Бұл енді алған қолым береген дейді. Жомарттық болу керек адамда. Жаңағыдей әрбір садақаның келетін орны бар. Кімге болса да көмектескен дұрыс. Ол кәрі болсын, ол жас болсын, еңбектеген баладан еңкейген ақсақалға дейін көмек керек. Көмектескеннен кейін ол көмегіңді ұмытып кету керек. Мен көмектестім екен, мынаған қарайластым екен деуге болмайды. Ол енді адам өзіңе өзің адал бол, жан дүниеңе адал бол. Сол өзіңнің берген адамыңа, ой, осыны мен беріп қойдым ау, неге мен осылай істедім деп қиналуға болмайды. Берген жақсылығың нәрсеңді, істеген жақсылығыңды адам ұмытып кету керек. Адам тек қана ертеңгі күнменен өмір сүру керек. Ол өтіп кеткен нәрсеге ұрлап берудің қажеті жоқ. Өтіп кеткен күнің ол сенің өмірлік сабағың, ол жабылып қалған кітаптың беті. Бесінші айтайын деп отырған ереже ол енді жүйелік, систематичность. Не нәрсенің ауыртпашылығы болады ғой. Мысалы үшін, осы бизнес бастасаң да, еңбек жолын бастасаң да, жай оқуыңды бітіріп кеп сол салаға жұмысқа кірсең де, сенің жұмысың бірден жүріп кетпейді. Жоспар енді құрып жасасаң, бұзылып құлап қалсаң да, жарты жолда арғата жүргізе алмай жатсаң да, ол жүйеге түсіп алып, қайтадан жоспарыңды. Сол жоспарыңменен дұрыс жоспар құру керек. Алдыға қойған мақсат болу керек. Сонда енді адамда результат болады. Енді жаны саудың, дені саудың жаны сау дейді. Осы бай болудың 5 осы ережесін айтып жатырмын. Осыған өздеріңізде де қосатындарыңыз болса, жаза кетіңіздер. Мен де оқып, сіздерменен бөлісемін. Көргендеріңізге рахмет, сау саламатта болыңыз.